Халықаралық әйелдер күніне орай облыс және қала әкімі облыстың дамуына сүбелі үлес қосып келе жатқан бір қатар нәзік жандыларды мерекемен құттықтады. Сондай жандардың бірі Қазақстанның халық әртісі Мәкен Рахымжан қызы. Бар өмірін өнерге арнаған жанның үйіне арнайы барып қайтқан қала әкімінің орынбасары Гүлдана Жауынбекова актрисамен шай үстінде сырласып сый-сияпат тарту етті. Мәкен Рахымжанқызы 1972 жылдан бері облыстық қазақ драма театрында еңбек етіп келеді. Оған қоса Мұхаммед Хайдар Дулати атындағы Тараз өңірлік университетінің театр өнері саласында шәкірттер тәрбиелеуде. Мәкен Рахымжанқызын құттықтауға арнайы келген қала әкімінің орынбасары актрисаға ұзақ ғұмыр тілеп, алдағы жұмыстарына сәттілік тіледі. Аман болыңыз, мына көктемнің күнінде құлпырып, жүзіңізден көктемнің нұры таймасын, жүрегіңізден кереметті шуақты жыр таймасын. Ұрпағыңыз аман болсын, аға екеуіңіз бірге ұзақ ғұмыр жүз жасаңыздар. Сіздер әрдайым сіздерді үлгі тұтып, аман есен жүре берейік бәріміз. Әкімдік тарапынан еңбегінің еленіп жатқанына алғысын білдірген Мәкен Рахымжанқызы барша аруларды мерекемен құттықтады. Бүгін бір ерекше күн, мына көктемнің шуағында жарқырап келген 8 март халықаралық әйелдер күніне қалалық әкімшіліктен келіп, өнерімді сыйлап, жасымды сыйлап, өздері келіп мені құттықтап, мінекей үлкен құрмет көрсетіп жатыр. Бұның өзі мен үшін үлкен жаңағы қуаныш, үлкен бір құлшыныс өмірге деген, өнерге деген, соған мен өте риза болып тұрмын. Бүгінде актриса Қазақстан халық әртісі Алматы облысы Еңбекші ауданының құрметті азаматы, құрмет белгісі орденінің иегері, сондай-ақ 3 баланың анасы, 8 немере мен 3 шөберенің апасы болып отырған аяулы жан. Наргиза Төреқұл, Нұрқадыр Үрімхан, Азамат Бескенов, Шешет Ньюс.